Озан Кремлиннан Урал мотоциклына утырып Рустем Миңниханов шыға. Спас монарасы янында оны юзлеген спортшы қоршы ола. Олар Мәскеу Кремлиннан қозғалған. М-12 трассасы бойлап Қозанға қадер темиротларға утырып келелер. 800 шақырым юл узалар. Мотоциклшылар колоннасының алдында Рустем Миңниханов борды. Фестиваль бұл 6-шы топқыр ұйыштырыла. Қотнашушылар Россия түбәклерінен, Түркия, Суғыды Ғарабстаны, Кипр, Қазақстаннан келген. Фестиваль қонақлары үшін спортшылар темиротта түрлі акробатик көнігулер, фигуралы юру, каскадерлық ұсталықларын көрсеттілер. Мы приезжаем вместе с вами разделить этот праздник. Біз мотофестивальны мақсус республика күніне тұр кетіріп ұйыштырабыз, чүнкі мұнда гіл шунды жылы милли дустана мұхит хүкімсірі. Бұ бейрамны елда көресі келе, Қозанға яңа М-12 трассасы бойлап келдік. Дамир Тұғбәтулин мотофестивальда тәуге топқыр қатнаша темир отта юру болашақтағы қиялым дейрат. Еш жақтан тілегенді мотоциклда юруге. Мен қамана тені рұқсат білмеген енді. Хәмінім отын бар, үш балам бар уже. И вот алдым зарплаттан енді. Мотогруппта тұрам, бір-екі группаларда енді. Сонда айттыларын кім тілі келегіз деп енді. Міне біз специально бүгін YouTube бәрәңгілерін алдық та, сонда шаптық. Дарья Харченко Санкт-Петербургтан келген ул мотоспортшылар арасында танылған байкер бүгін мақсус шоу программы көрсетті. Я впервые в Казани, здесь очень красиво. Мен Қозанда тәуге тапқыр Санкт-Петербургтан келдім. Татарстанда мотоспорт бұл қадар популяр деп ойламаған едім. Ғажайып көп кіші жиылған. Олар бізді алқышылар білен қоршалды. Илшат Сиддиқов есе бұл фестивальны ұйыштырушыларының бірсі 6 ел елік 200 спортшыны бірләштірсе, қазір олар мінге оқын дей ол. Сезонның ебілу алдынан бір ой қалып бара, где-то шоңа көре, біз мұнда бірге жиылышып, шет елден келген мотоклублар білен танышабыз, оралышабыз, хәм бұл біздің шәһәріміз үшін бик зур событие. Ертеге мотофестиваль қатнашушылары Шестайға юл тота, онда балалар юртында тәрбиеленушілер білен ұшырашып, ұстахане уздырашақлар. Лиана Бехтиева, Алмазия Динов, Яңа ғасыр каналы.